әр адамның өзінің индивидуальны жаратылысы болады. Әр адам өмірге өзінің бір миссиясын керек. Даже мынау неміздің, мына жеріміздің суреті, иә, отпечаток дейміз, иә, сол әр адамда индивидуально. Бізде өкінішке орай қазір барлығы массовый, иә, барлық нәрсе жаңағы топпен, мысалы бір сыныпта 40 бала бар ма, 40 баланың жеке-жеке мінезі ешқашан ескерілмейді. 40 бала бірдей сабақты тыңдау керек, барлығы тыныш отыру керек, ол жыбыр ма, жыбыр емес па, ол жаңағы математикасы нашарлау ма, оның гуманитарны жағы мықтылау ма, біз ол жаққа ешқашан қарамаймыз. Ата-аналар да солай, иә, міндетті түрде математикасы да 5 болу керек, әдебиеті де 5 болу керек деген сияқты бізде балаларға талаптар бар. Енді бала сол нәрсені жасай алмаған кезде баланың самооценкасы түсіп жатады, мен қолымнан келмейді, мен жасай алмай жатырмын деген секілді. Енді осындай жағдайларда біз басқа адамдарды түсінуіміз үшін керемет бомба бір білім, иә. Бұны мен сіздерге бір эфирмен әрине жеткізіп түсіндіре алмаймын. Бұл деген бірнеше апта, бірнеше ай бойы зерттелген, оқылған бір дүние. Сондықтан қысқаша тақырыпты ашып кетемін бүгін. Жалпы Ибн Синаның зерттеуі бойынша адамның мінезі, денсаулығы, істеген іс-әрекеті барлығы бір-бірімен взаимосвязаны. Бір нәрсені бөліп қана ала алмаймыз. Мысалы, психосоматика деп жатамыз. Мысалы, құлағың, егер естімей құлағың ауырып жатса, демек біреулерді естігің келмеді деген жағдай бар. Көзің көрмей жатса, демек болашаққа сенің үмітің аз, жаңағы болашақты көрмей тұрсың деген нәрселер бар. Балаларымыз қатты жөтелі, постоянно бронхысы ауырған кезде не дейді? Балаға көбірек көңіл аудару керек дейді, иә, бала өзін мен бармын, маған қараңдар деген сияқты белгі білдіргісі келеді адамға. Шынымен де солай, оған біз кішкене көңіл бөлуіміз керек. Бала бір жері ауырса, мысалы, ракпен ауырған адамдар, туберкулезбен ауырған адамдарды зерттеп қарасақ, міндетті түрде олардың психологиялық нелері, проблемалары бар. Енді біз бұл саланы төртке бөлеміз. Жаңағы Ибн Синаның зерттеу бойынша ең бірінші адамды төрт элементпен зерттеген екен. Ең біріншісі бұл от, иә? Екіншісі бұл ауа, үшіншісі су, төртіншісі топырақ. Енді адамның мінездері де дәл осы төрт элементпен ұштасады екен, то есть ұқсайды. Енді от адамдар, бұл кісілер өте ашушаң болады, дәл от сияқты вспыльчивый болады. Бұл кісілер өте тез болады, өте жылдам, өте шапшаң, бірақ и в то же время өте добрый адамдар. Енді бұны біз былай айта алмаймыз, минус, плюс деп айта алмаймыз бұл мінездер. Міндетті түрде бұл тек қана ерекшелік, міндетті түрде оның өзінің минустары болады, өзінің плюстары болады. Бұл бір ерекшелік, бұл ашушаңдықта керек адамға, бұл темпераментность, иә. Получается, бұл адамдар өте тез, өте импульсивный, өте темпераментный болғандықтан бұл адамдардың ішінде желчь көп болады екен. Өт дейміз, иә, өтім көтеріле береді дейді. Өті көп болғандықтан беттерінде прыщтар пайда болады екен. Ол адамдарда қара дақтар пайда болады екен бетінде. Және осы мінезіне байланысты көбінесе қай жерде ақаулық бар, қай жер слабый, соны анықтайды екен. Және ауруына байланысты адамның мінезін де анықтауға болады екен. Екіншісі ауа дедік, иә. Ауа адамдар өте общительный, өте социальный, өте ашық адамдар. Білімге, өнерге жақын адамдар көбінесе. Постоянно выступают. Мектепке барған кезде байқасаңыз, бір өте активный балалар болады. Оларға міндетті түрде шапалақтау керек, мақтау керек ол балаларды міндетті түрде, иә. Ол балалар да өте жылдам болады. Бірақ бұл қасиеттің минусы тиянақты бір жұмысты ұзақ уақыт жасай алмайды. Өте жылдам, көңілдер тез ауып кетеді. Қаншалықты жылдам, қаншалықты активный болса, соншалықты порядыққа осал болады. Жаңағы соншалықты баланың ойы шашыраңқы болады. Ойын жинақтауы қиын болады. Бірақ бұл балалар тез көтеріліп, тез ашуланса, соншалықты тез қайтады. Соншалықты жақсы тіл табысып кетеді. Жеңіл кешіре салады адамдарды, иә. Үшіншісі су.
сумен топырақ бізде кішкене ауыр мінездер, даже салмақ ретінде былайына қарасаңыз, су ауыр болады, топырақ та ауыр болады. Бұл адамдардың мінезі өте тыныш болады екен. Бұл адамдар интроверт болады в основном, бірақ интеллектуально очень развиты. Бұл кісілер көбінесе мимен жұмыс жасайды. Бұл жаңағы судың особенно мінезі, денелері физически спортқа қатты жақын емес, бірақ интеллектуально отырып, мысалы бір есепті бір сағат шығаруға өте жақсы бейімделеді. Топырақта дәл солай, мысалы бір нәрсені тиянақты жасауға бейім, бірақ мінездері кішкене ауыр. Сіз бір нәрсе айтсаңыз, бірден шешім қабылдамайды. Мысалы, адамдар болады сондай, көбінесе маған әйелдер келгенде өздерінің күйеулерін айтып жатады. Мен осы екі мінездің біреу екенін түсініп жатамын. Мысалы, біз бір нәрсе айтамыз дейді, ешқандай жауап жоқ. Үндемейді, деп қоя салады. Бірақ 2-3 күннен кейін не қылады? Сен өткенде мынандай мәселені айтып едің ғой, мен соны ойландым. В принципе, почему бы и нет, дейді, давай жасайық, дейді, болатын сияқты, дейді. Получается, бұл кісілерге ойлану үшін міндетті түрде уақыт керек. Бір күн, екі күн, үш күн уақыт керек. Сол кезде қана бұл кісілер ішінде қорытып информацияны сізге кері байланыс жасайды екен. Енді қысқаша, өте қысқаша айтқанда, төрт мінез осында біздің төрт саусағымыз секілді. Яғни оның арасында біреуі ауыррақ болады. Бір адамда, екіншісі жеңілірек, одан кейін, и одан кейін, то есть төрт элементтің барлығы бір адамның ішінде болады, бірақ біреуі алдында болады. Мысалы, біз жаңағы анализ жасаған кезде, сен отсың, сен сусың, сіз су болғандықтан сізге молочный продуктылар қатты сіңбейді, сіздің жеген тамағыңыз бірден қорытылмайды, оттарда, ауаларда тіпті жеген тамағы бірден қорытылып кетіп жатады, бірақ су мен топырақта олай емес, олар жай-жай переваривают, дәл сол сияқты информацияны да жай-жай переваривают, иә? Сондықтан ол кісілерді асықтырмау керек, ол кісілер ауыр болады. Бірақ бұл кісілердің бір плюсы, сол информацияны қорытқан уақытта өте адал болады. Бірден ойларын өзгертпейді. Өте қалыпты болады. Өте жаңағы айтқан сөздерінен бірден қайта қоймайды. Сондықтан біз міндетті түрде адаммен тіл табысқымыз келсе, түсінгіміз келсе, осы төрт элементті жетік меңгеруіміз керек. Осыны түсіне білуіміз керек. Енді бір психолог ретінде бұл маған өте керек тақырып, өмірімді жеңілдетті, адамдармен қарым-қатынасымды жеңілдетті. Сондықтан мен қазір эфирді сақтап қоямын, я міндетті түрде сақтап қойыңызшы деп жатсыздар. Енді бұл жерде сіздерге айтқым келгені, осы терең білімді алғыларыңыз келсе, маған директке жазыңыздар. Мен группа ашамын. Офлайн сабақ жүргіземін, сабақ бір айдың көлемінде болады, 3 рет немесе 4 рет мен жасаған программама байланысты. Біз осы саланы меңгергісі келген мамандармен жұмыс жасаймын, немесе ата-ана болуы мүмкін, міндетті түрде бір саланың маманы болуы керек емес, бірақ ол кісілерге өте керек еді. Мысалы, педагогтар болсын, я, ол кісілерге өте маңызды тақырып. Себебі олар постоянно баламен жұмыс жасайды, адаммен жұмыс жасайды. Бірақ жай ғана адам ретінде ата-енемізді түсінгіміз келсе, жолдасымызды түсінгіміз келсе, баламызды, ата-анамызды, тіпті я, бауырларымызды түсіну үшін бұл сала өте-өте маңызды сала. Сондықтан маған дайректке жазсаңыздар болады, адам саны шектеулі болады. Бұл менің бірінші жаңағы берейін деп жатқан білімім болғандықтан көп адам қабылдамаймын. Маған качество маңызды, адамдармен жеке-жеке жұмыс жасап тақырыпты жетік түсіндіруім маңызды. Сондықтан жекеме жазыңыздар, мен сіздерге бағасын барлығына жауап беремін. Сабақ офлайн болады. Психологтар, логопедтер, мұғалімдер, тіпті врачтар келіп сабақ алса болады. Себебі бұл тек қана психологияға байланысты емес, бұл жерде денсаулыққа байланысты да өте үлкен білім берілген екен. Енді басқа мына жақта менде 12 кісі отыр екен онлайн. Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызға жауап бере кетейін.
Жайлап-жайлап кейін офлайнда, онлайнда өткізуге тырысамын, бірақ ең бірінші офлайнға жазылсаңыздар, кейін жайлап-жайлап сұранысқа байланысты онлайнда жүргіземіз. Енді қазір мен жайлап адамдарға осы методика бойынша анализ жасаймын. Адамның қай типке жататынын определять етеміз. Соған байланысты тіпті адамның жаңағы өзінің ерекшелігіне байланысты продуктивный уақыт болады екен. Кейбір адамдар түнде оянады, кейбір адамдар күндіз обедтің уақытында, кейбір адамдар кешке, я қаны қызып, өте продуктивный, активный уақыты болады. Сол уақытына дейін бұл жерде айтылады. Әр адамның өзінің төрт мезгілі болады. Мысалы, бір мезгілге жаз уақыты өте продуктивный болса, бір адамдарға қыс уақыты продуктивный болып жатады. Бұл ішіндегі жаңағы организміне байланысты, мінезіне байланысты, темпераментіне байланысты, әр кімге өзінің продуктивный уақыттары болады екен, бөлінеді екен. Бұл жаңағы өте анандай бір, қалай айтсам, терең зерттелген нәрсе, сондықтан біз осындай жеке-жеке әркімнің мінезіне тоқталып кетеміз. Сол кезде жан-жағыңыздағы адамдарды жақсырақ түсінетін боласыз. Мына балам неге ашушаң, мына балам неге тыныш деп уайымдамайтын боласыз. Балаңызды түсініп тұрасыз. Я, бұл баланың жаратылысы сондай. Мен қазір мынаны былай жасасам, бұл маған мынандай реакция жасайды деген сияқты. Адамдарды түсінуіңізге көмектеседі. Енді мен бұның жаңағы программасын шығарамын. Егер сіз маған курсқа, бұл курс емес, даже бұл бір целый сала, бұл бір сфера. Бұны біз тек қана курс деп атай алмаймыз. Мысалы, психологияда курс өте шектеулі болады. Мысалы, тек қана эмоциональный интеллект, тек қана там қысқа-қысқа бір тақырыптар болады. Соған байланысты үлкен курстар жасап жатады. Бұл онда емес, бұл білім бір сала. Сондықтан, егер қатысамын десеңіздер, міндетті түрде маған дайректке жазыңыздар. Бірінші, тек қана алматылықтар үшін офлайн жүргіземін. Яғни, жаңағы эмоционально адамдарды көріп, эмоционалдарын көріп, мен сабақ жүргізген жақсы көремін, олардан кері байланыс алып отырған жақсы көремін. Сондықтан, керемет-керемет білімдер беруге тырысамын. Міне. Осы кітапты зерттеп, ішіндегі дүниелерді сіздерге жеткізуге тырысамын. Әрине, сіздерде алып, өздеріңіз үшін оқып, зерттесеңіздер болады. Бірақ бұл жақта просто оқып түсінулеріңіз өте қиын. Мен ментормен жұмыс жасадым. Әр тақырыпты жеке-жеке талқылап, әр тақырыпты жеке-жеке маған түсіндіріп жеткізді. Сондықтан мен өзім сіздерге осындай керемет-керемет біліммен бөліспекшімін. Сондықтан мархаба, жазыңыздар, осындай керемет саланы менімен бірге үйреніңіздер. Сұрақтарыңыз болса,